әрбір сағат сайын дәл осы күні Жаңаөзенде оқиғаның қалай өрбігенін еске аламыз. Қазір былтыр дәл осы уақытта мұнайшылар қаласындағы алаңда не болғанына назар аударсақ. Сіздер былтырғы Жаңаөзен қаласындағы көріністерді көрдіңіздер. Құрметті телекөрермен, марафонымыздың жалғасын әрі қарай еңбек дауының қалай басталып, немен аяқталған туралы фильм көрсеткен болатынбыз. Онда фильм авторларының объективіне ілінген оқиғалар хронологиясы берілген еді. Енді Жаңаөзен оқиғасына не себеп болды деген тақырыпты әріптесім Қасым Аманжолұлы өзінің ток-шоуында өрбітеді. Қасым, сөз кезегін өзіңе беремін. Рахмет, Таныш. Енді біз жаңағы Жаңаөзен оқиғасына не себеп деген тақырыптағы кіріспе бөлімімізді аяқтадық. Енді негізгі бөлімге келсек, яғни Жаңаөзен оқиғасына, Жаңаөзен трагедиясына, шетпедегі қанды оқиғаға, бұның барлығына негізгі себеп не болды, мұнайшылар ереуілі қалай туындады, жалақы, әлеуметтік мәселелер қалай болды деген мәселені біздің тілшіміз Нұрбол Қапеш зерттеген еді. Сол сюжетке назар салып өтіңіздер. жылдың мамырында Қазақстанның батыс аймағындағы үш бірдей мұнай компаниясының жұмысшылары ереуілге шықты. Айлар бойы шешілмеген әлеуметтік мәселенің түйінін тарқатар жалғыз жол осы деп шешті. Мұнайшылар да бұл кәсіпорындардағы кәсіподақ ұйымының өкілдері де. Сонымен жұмысшылары жеті ай ереуілдеткен қандай компаниялар? Ең бірінші ереуілге шыққан Ерсай Каспиан Контрактор жауапкершілік шектеулі серіктестігі Қазақстан мен Италияның бірлескен кәсіпорны. Компания мұнай барлаушы және өндіруші кәсіпорындарға қызмет көрсетумен айналысады. Бірлескен кәсіпорынның негізгі құрылтайшысы ERS холдинг болып табылады. Жұмысшыларының орташа жалақысы 100 мың теңгенің айналасында. Өткен жылдың мамырында Қарақия тәуелсіз кәсіподағы Ерсай өкілдеріне бірнеше талап қойды. Тек олардың алдымен жалақыны көтеруді. Одан кейін кәсіподақ жұмысына араласпау сұраған өтініштеріне құлақ асқан жан болмады. Ереуіл кезінде бас аяғы 700 мұнайшы жұмысын тоқтатты. Мұнайшылары ереуілдеткен екінші кәсіпорын Қаражамбас мұнай компаниясы. Бұл қазақстандық Қазмұнайгаз барлау өндіру компаниясы мен Қытайдың Сити Груп компанияларының бірлескен кәсіпорны. Акцияларының басым бөлігі қазақстандық Қазмұнайгаз ұлттық компаниясына тиесілі. Бұл кәсіпорындағы жағдайда Ерсай жауапкершілік шектеулі серіктестігіндегі ахуалдан алыс емес. Қаражамбас мұнай тіпті өткен жылдың қаңтарында кәсіподақ заңгерін өз аумағына кіргізуге тыйым салып, тәуелсіз ұйыммен амараласа жұмыс істеуге құлықсыздық танытқан. Мұндағы мұнайшылардың орташа жалақысы 150 мың теңгенің айналасында. 2010 жылы мұнай өндірісін 1,94 миллион тоннаға жеткізген кәсіпорын араға жыл салып, мұнайшылардың айлық өсіру туралы талабын қанағаттандырмай тастады. Компания басшылығы таратқан ақпаратқа қарағанда, жылға жуық созылған ереуілден кәсіпорынға 240 миллион теңге шығын келген. Жұмысшыларының жалақы жайын айтқан жанайқайына құлақ түрмеген үшінші кәсіпорын Өзен мұнайгаз компаниясы. Қазмұнайгаз барлау өндіру компаниясы филиалының акциялары толықтай мемлекет иелігінде. Өткен жылдың мамырында кәсіпорынның жалақылары азайып кеткен 20 шақты мұнайшысы аштық жариялады. Бірнеше мыңдаған адам жұмыстарын тоқтатып, ереуілге шыққан еді. Сәуір айында компания басшылығы мен жергілікті билік өкілдеріне жағдайларын айтып хат жолдаған мұнайшылар мұң зарына ешқандай жауап болмады. Компания таратқан мәліметтер мұндағы орташа жалақы 300 мың теңгені шамалайтынын көрсетеді, бірақ мұнайшылар қолдарына бар болғаны 100-150 мың теңге ақша алып келген. Ал енді өздеріңіз сюжетте көріп отырсыздар, ереуіл бір күнде басталған жоқ. Ереуіл ұзақ процестерден, ұзақ уақыттық әлеуметтік талаптардан бар туындап, бірнеше компанияларда, жаңағы Ерсай Каспиан Контракторда басталды. Ол қалай жаншыталған тағы көз алдыңызда. Ең басты мәселе әлеуметтік мәселе, мұнайшылардың жалақы мәселесі. Нұрлыбек мырза,
шынымен сол жердегі жалақы мәселесі қалай болды? Жалақы бір отбасын асырауға жетуші ме, жетпеуші ме? Ресми мәлімет таратқан 300 мың, 400 мың деген жалақы шынымен алынды ма мұнайшылардан? Мұнайшылар өздері алды ма сонда жалақыны? Қалай болды? Сіз өзіңіз айтыңызшы, мысалы, тікелей ішіндегі адамсыз ғой. Бұл жерде мұнайшылардың 300 мың, 400 мың айлық алады дегені барлығы жалған. Өтірік деп есептейміз, себебі мен өзім сол өзен мұнайгаздың бір мекемесінде темір жонушы болып жұмыс істедім. 140 мың айына 150 мың айлық алдым. Кәдімгі таңнан кешке дейін темір жонушы болып, жаңағы ауыр қара жұмыста жүріп? Қара жұмыс. Сол мына өзен мұнай саласындағы керекті жабдықтарды жонып дайындап беріп тұрдық біздер. Сонда алатын айлығым мен 140 мың, 150 мың айлық. Бұл деген я кредитіме жетпейді, я күнделікті тіршілікке, отбасыларға жетпейді. Қажеттілікке, иә. Әрине. Ал енді осыған байланысты Абзал мырза, сізге сұрақ қойсам, жалпы жалақы мәселесіндегі осындай үлкен қайшылықтар, бұның бір түпкі себебі және оны 300 мың, 400 мың алды деп биліктің бұндай ақпараттар тарату, бұның бәрі қандай бір заңдық негіздермен бұны қалай қисындастыруға болады? Сіз қалай ойлайсыз? Сәл сұрағыңызды нақтыласаңыз, билік жағынан ба заңдық? Иә, мысалы билік айтты, мұнайшылар 300 мың, 400 мың айлық алады. Олардың қағанағы қарқ, сағанағы сарық, бүкіл жағдай бар дегенді айтты. Мұнайшылардың сөзі мынандай. Енді осы басқасын айтпағанда, енді өзім көзіммен көріп, қолыммен ұстаған нәрсеге тоқталайын. Ол осы полицейлер сотында 74 жәбірленуші қатыстық, олардың әрқайсысымен жеке-жеке жұмыс жасадық. Сол кезде әрқайсысына осы сұрақты қойған мен. Сізге не жетпеді? Не себеп болды? Немесе сіздің балаларыңызға, жаңағы жолдастарыңызға ұшырады деп. Бәрін айтатын, бір ғана негіз айтатындары, күнделікті тұрмыстың тауқыметі. Яғни, шырас кер кейінге жарамағандықтан. Алтынның үстінде тұрсалар дейсіз ол. Ал енді бір қызығы, осы жәбірленушілердің барлығы сөйлеген кезде осы мәселелерді көтерген болса, айтқан болса сотта, бұған қарсы сол сотта жоқ, оның жалақысы мада еді деп, жалақының ведомстве деген болады мысалы үшін, тікелей ол қиын нәрсе емес қой былай қараған уақытта. Келіп сол құжатты көрсете қою. Ондай жағдай. Яғни сіз жаңағы ресми мәлімдемелер таратылғандай, ол жерде үлкен бір айла шарғылар, яғни жалақы мәселесіндегі бір компаниялар тарапынан үлкен бір жемқорлықтың бір ұшы құлтияды деген пікір айтқыңыз келе ме, қалай? Мен оны жоққа шығармаймын, оның болындай жағдайды жоққа шығармаймын. Бірақ енді нақты түрде көзім жетпегеннен кейін оны айта да алмаймын. Заңгер деген фактіге жүгіну керек те. Жасар аға, сізде осы мәселенің басы қасында болдыңыз, сот барысында түгел ішінде жүрдіңіз. Дәл осы айлық жалақыға байланысты мәселеге өз түсініктемеңізді айтып өтіңізші, сізде көп ақпараттар бар мысалы. Иә, мен 37 мың соты болған кезде бастан аяқ әр сот отырысы жөнінде тұрақты репортаж жүргізіп отырдым бірнеше ай. Иә, ол шықты, интернетке шықты, Абай кезет сайтында жарияланды. Сосын соңғы сотқа да түгелі бастан аяқ қатыстым. Сондықтан әрине бір жерде осыған байланысты фактілерді айтқым келеді. Соның ішінде әсіресе мына Жаңаөзендегі қырғын басталуына себеп болған жағдай айталық. Ол өзен мұнай газ кеңсесінің өртенуі айталық басында. Осыған орай куәлердің көрсетулері болды. Сол жалақы мәселесі қозғалды. Қосалқы бухгалтерия мәселесі қозғалды. Шын мәнінде әлгі жалақы беретін ведомстве жазылған ақшамен мұнайшылардың қолына берген ақшаның айырмашылығы екі есеге дейін. Бұл қандай деңгейде жасалды деп ойлайсыз? Үлкен компания деңгейде? Компания тарапынан. Төменгі әшейін есепшілер тарапынан. Есепшілер ондайды өз бетімен жасай алмайды әрине. Өйткені үстінен қарап отқан басшылар бар, адамдар бар. Бұл жоғары деңгейде болды ма, әлде бұл үлкен жоғары деңгейде болды? Жоғары деңгейде, жоғары деңгейде. Бұл жөнінде әңгіме болды, айтылды сотта. Сондықтан жаңағы анау өзен мұнай газ компаниясының кеңсесі ең бірінші кезекте өртелуі ол кезде сол емес. Бұл жерде екі
мақсатқа жетті билік және жұмыс берушілер. Олардың ұмжымы бір болды, айттым ғой мен басында. Бұлар шын мәнінде еңбекшілерді құқықтарын, мүдделерін, талаптарын аяқ асты етіп, сол инвесторлар мен жұмыс берушілердің билік біздің сол нелерін жағдайын қолдады. Сонда Өземмұнайгаз компаниясының кеңсесі өртелген кезде алаңда тұрған мұнайшылар жүгірген. Мына өрт біздің ана құжаттарымызды алып кетеді деп жаңа. Солай болды, иә? Иә, солай болған. Сол кезде оларға оқ атылған мұнайшыларға. Ал ана кеңсенің өзінен өрт шығуы, мысалға, өзі айналасы үлкен биік қоршауменен қоршалған темір, иә, мықты. Оған сырттан келіп біреу анандай өртті қоюы мүмкін емес. Және өңкей жаңағы сол құжаттар тұрған бөлмелер өртенген. Және сосын тағы бір өте маңызды мәселе, сол аласапыран болып жатқан кезде, тәртіпсіздік болып жатқан кезде сол кеңсенің ішінен 200 компьютердің анау қатаң дискі дейді ғой, соларды бір адамдар жүріп алған бәрін. Ал компьютердің құнды бөліктері ол емес, компьютердің одан әлдеқайда құнды бөліктері бар. Сонда оның құны сол компьютерді ақпарат сонда сақталған, соны алған. Демек сол арқылы олар екі мақсатқа жеткен. Біріншіден жаңа кеңсені өртеу арқылы мұнайшыларға солар өртеді деп жала жауып кінә тағып, сосын кейін сотта соны жазалауға негіз қылды. Екіншіден өрт арқылы өздерінің ізін жасырды, қылмыстарының. Әлгіндей қосалқы бухгалтерияны жасырды, мұнайшылардың жалақысын жеп, өздері солардың үстінен пайда тапқан адамдар, компанияның басшылары ең алдыменен, әлі әрине сосын биліктің басшылары бірімен бірі ауыз жаласқан, солар осындай әрекет жасап қылмыстарының ізін жасырды. Қайталап айтам, сол тұрғыда мына жалақы мәселесі ол тек қана әншейін уақытында берілмегені, дұрыс берілмегендігі емес, қылмыстық негізде осындай әрекеттер жасалып мұнайшылардың ақысы шелінгендігі мен үшін айқын мәселе. Сотта сол үлкен әңгіме болып, бірақ оны сот қарамады. Дәлелден, бірақ та сот қарамады, қараусыз қалдырды. Қандай негізмен қараусыз қалдырды? Ештеңе деген жоқ. Олардың мына сотта мен байқағаным, сотта куәлер, басқалар осындай өте маңызды айқайлап тұрған фактілерді көтереді, ал бірақ сот ол ештеңе болмаған сияқты, айтылмаған сияқты мансұқтайды, ештеңе ол жөнінен ешқандай шара қолданбай әрмен қарай жүре береді. Сол тұрғыда ол жабулы қазан жабулы қалпында қала берді, ол талқыланбады, ол сондықтан ешқандай шешімге негіз болмады. Соттың өзінің саясаты осыған келгеннен кейін еріксіз ойлайсың, оларға нұсқау түскен, сонда оны қараңдар тек қана әлгі ойдан шығарылған жалған куәлердің негізінде мұнайшыларға және оппозиция өкілдеріне тағылған айыптарды қараңдар да сол негізде үкім шығарыңдар деген саясат бұл. Түсінікті. Бұл туралы тағы да тереңірек айтатын боламыз. Қазір сіздердің назарларыңызға мұнайшылардың ереуіл кезеңінде қойған ең негізгі жинақталған 5 талабы туралы бейне көріністі ұсынсам деп едім, соған назар салыңыздар. Бұл 5 талапты қазір мен сіздерге оқып берейін, түсініктірек болу үшін. Еңбек дауында тұрған Өземмұнайгаз өндірістік филиал жұмысшыларының талаптары. Бірінші, Өземмұнайгаз өндірістік филиал ұжымдық және жеке келісім шарттарға 1:8 салалық көтермелеуші коэффициентін нақты енгізу, әйгілі 1:8 коэффициенті. Өземмұнайгаз өндірістік филиал ұжымдық және жеке келісім шарттарға аумақтық 1:7 коэффициентін нақты енгізу. Бұл да 1:7 коэффициент деген мәселе, ол да қозғалған. Үшіншісі, аталған коэффициенттер енгізілген ұжымдық келісім шарттарды бекіту, нақты құжаттандыру. Төртіншісі, Өземмұнайгаз өндірістік филиалының директоры Кейікбай Ешмановты қызметінен алу. Бесіншісі, ереуілге байланысты 6 айдан бері жұмыссыз қалғандарды қайта жұмысқа алып, осы уақыт ішіндегі еңбекақыларын өтеп беру.
осындай бес талапты Нұрлыбек мырза сіздер жинақтап шығарып биліктің алдына қойдыңыздар. Осы бес талапқа билік қандай жауап қайтарды өзі? Осы бес талап бойынша бір нақты жауаптар болды ма биліктің? Бұл оқиғаға дейінгі мәселені айтып тұрмыз. Оқиғаға дейінгі мәселе нақты жауап болған жоқ ешқандай. Осы бес талапта жауапсыз қалды, иә? Жауапсыз қалды ешқандай. Есманов орнынан алынған жоқ. 1.8, 1.7 коэффициенттері төленген жоқ, келісімшарттар жасалған жоқ. Ал енді соңғы талап, және 6-7 ай бойы ереуілде тұрып, жалақысыз қалып, жұмыссыз қалған азаматтардың сол уақыттағы кезеңдегі айлықтар төленді ме? Тіпті оқиғадан кейін төленді ме оларға? Оқиғадан кейін, оқиғаға дейін де төленген жоқ. Сол мұнайшылардың жалақысы төленген жоқ. Осы күнге дейін берілген жоқ. Сол уақытта ереуілде жатқан уақытта төленген жоқ олар. Яғни төленген жоқ. Төленген жоқ. Барлығы сол күйі қалды, иә? Қалды. Бұл енді бір өте адамды қатты ойландыратын дүние. Мысалы, осы жөнде, жәке қысқаша. Бұл мәселеде әңгіме болды. Бұл негізгі мәселелердің бірі болды. Сотта да сосын бас оның даудың басы Дайрабайдың көк сиырдегі ең басты мәселе осы. Ол мәселе шешілген жоқ. Жаңа кім Нұрлыбек айтқандай, билік өкінішке орай сол ереуіл кезінде де оған мән беріп шешуге ешқандай қадам жасаған жоқ. Ал ол қалай жасалатын еді? Жасалуға тиіс еді. Мынау әлгі бітімгершілік комиссиясы құрылуға тиіс еді. Ол болмады. Ол болмады. Екі жақты тараптар. Олар оған мүдделі болмады. Сол тараптар қойылған кезде мұнайшылар әлгі билікпенен солардың өкілдерімен жиналыс өткізіп кеңескен кезде оның ондай бітімгершілік күші болған жоқ. Ал егер бітімгершілік комиссиясы құрылып осы мәселе сонда талқыланып шешілген болса, онда мына жағдайдың өзі болмайтын еді. Қасіретті айтып отырмын мен, қантөгісті айтып отырмын. Сол тұрғыда ол мәселелер өте күрделі, негізгі мәселелер мұнайшылардың өздерінің қойып отқан талаптары мансұқталып шешілмегеннен кейін жағдай күрделеніп кетті. Күрделеніп кетті. Демек билік өкілдері оған мүдделі болған жоқ, сондықтан күдік бар. Әлгі өздері өртеді дедік мысалға. Сол өздері дайындады осы қасіретті. Өздері арандатушылық жасады, тонаулар жасады, қақтығыстар жасады. Әлгі өздерінің жіберген қара киімді адамдар бар басқаларменен. Сосын мына мәселені де шешпей қойғаны, меніңше оның алдында да ереуілдер болды ғой. Ол кезде бітімгершілік комиссия құрылды. Құрылып, солар арқылы қойған талаптар шешіліп отырды. Сөйтіп басылып отырды. Ал мына жағдайда олар оны жасаған жоқ, сөйтіп ақыры өздері жасанды түрде осы қантөгіске алып келді. Түсінікті. Нұрияш апай, сізде осы мәселенің ішінде болдыңыз, 1.7-1.8 коэффициенті. Осы талаптардың орындалуы және бұл жердегі бір табандылық, мұнайшылар тарапынан ұйымшылдық мәселелер туралы айтыңызшы, қысқаша. Мұнайшылар тарапынан мұнайшылар табандап тұрды, осындай талаптарын қойды, бірақ та ешқандай бұл талап қаралған жоқ. Сонымен бірге өзіңізге белгілі 17 майда Қаражанбас мұнайда тұрды. Қаражанбас мұнайдың жұмысшыларының әлде 30-дан аса жұмысшылар әлі тұр. Ол мына Қаражанбас мұнайшыларының ақылар, айлығына қарайтын болсақ, оларда тіпті 1.7 көрінбеген. Менің жолдасымның өзі Қаражанбас мұнайда істейді. 6-шы ең жоғарғы разрядты шопыр. Оның айлығының өзі 130-140 мың еді. Бұлардың ішінде мына кодекс бойынша төленетін мына не бар ғой, за вредность дейді. Сол вредностьтің өзі дұрыстап төленіп отырған жоқ. Олар КЗОТ бойынша где-то 9000 бірдеме 10000-ға жақын, а оны 4500-нан төлеп тұр. Бұлардың жартысын, тең жартысын сол ең құрттайы мына нені вредностьтің өзін дұрыс төлемей отыр. Бұл соның өзін дұрыс төлемей отырған биліктен емет. 8-ші август 2011 жылы біздерде Болат Атабаев келіп жинақ болды. Сол жинақта айттым. Сіздер айтыватсыңыз мұнайшыларды 400 мың, 300 мың, 500 мың айлық алады дейсіңіз. Мына ортаға шығыңыз, келіңіз. Мына жұмысшылардың түсіндірмей жүргендер болса түсінсін. Дұрыстап түсіндіріп айтып беріңіз. 1.7-іңіз мынау, 1.7-8-іңіз мынау деп қосылыңыз. Менің өзімде экономист, инженер-экономистпін, бухгалтерлық нем бар, бірақ бұны қараған билік керек болған жоқ. Ешқандай билік, ешқандай басшылық болған жоқ. Билікке себебі бұл затты шешу керек болған жоқ. Түсінікті. Осы әңгімемізді қазір жалғастырамыз.
назарларыңызға қазір осы жаңаөзендіктердің өздерінің жаңаөзен оқиғасына не себеп болды деген сұраққа байланысты қысқаша жауаптарын көріңіздер. Халық хабардар ма екен, жоқ па екен? Жаңаөзен оқиғасына не себеп? Білесіз. Енді адамдар жаттығу үшін неше ай бойы. Оның үстіне қайдан білемін, мына ағаш үйіп зат еткесін шығар. Арасында жоқпыз біз. Судя ойлаймыз, қайдан білейміз. Шыдамы таусылды. Шыдамы таусылды, оның үстіне өздері аш жоқ, аш жатқан адамдар тәжілік болғанды кім көтереді, өзің көтересің ғой, көтере алмайсың ғой. Сондай сол себеп болған шығар деп ойлаймыз, ағаш үйіргеннен кейін басталды. Кезінде енді сол қаралмаған болып тұр ғой, жаңаөзен көп көңіл бөлмегендік болып тұр, қазірлер қандай жақсы көңіл бөлініп жатыр. Әйтеуір депутаттар да басқалар да барлығы да келіп жаңаөзенді көркейтіп жақсы қылып жатыр ғой. Кезінде солай қылғанда ондай болмас еді. Енді барлығы қайтқан кісілердің сол өмірі сол бәрі соған байланысты болып тұр ғой. Бұлыншылар нормально ғой, бірақ ол бәрі ана жоғарыда коррупция ғой. Сондай менің пікірім. Степаны құрылсын ал бұл жинаға солай білдіргенде баса не болсын ғой, сол деп жатыр. Солар бұл жерін дұрыс түсінбес. Сол енді машиналарын сол мәселені шеше алмағандығы ұнамаған шығар деп ойлаймын мен. Солай деп ойлаймын. Ай, оны қайдан білейік енді оны. Біздің жергілікті мен мұнайшылардан емес ол. Бұл енді бір арандатушылар болған. Сондайдан болған зат бұл. Басқа шат дейміз. Жергілікті халықтан емес. Бірінші кезекте жаңаөзенге сөз жоқ, билік кінәлі. Оны ал бірінші басқаша айту мүмкін емес. Олар әрине құрылтық сотта басқа бәрін жасап отыр, бірақ ертең барлық уақыт орнына қояды. Сондықтан да ондай болашақты болдырмау үшін билік бірінші өзін өзі мен кімге қызмет отырмын, кімге өтіп отырмын деген мәселені ажырату алу керек. Бұл бойынша енді жалпы елбасы да үкімет те өз позициясын айтты ғой. Сол позиция сақтау. Мен енді арасында болған жоқпын. Сол себептен енді кесіп айтуым қиын. Тек айтарым енді адам өлімі болғаны енді өкінішті. Адам өлімі болғаны енді өкінішті. Оны жібермеу керек еді. Негізінен жаңаөзендегі оқиғасы кәдімгідей қатарлы осындай бір еңбек не дейді келіспеушіліктен еңбек қайшылығынан басталса аяғына дейін оған оны біреулер саяси мақсатына пайдаланамыз деп оны басқа бір мақсатқа келтіреміз деп тырысқан болатын, аяғында нәтиже бәрімізге белгілі. Соншама ай бойы адамдар ереуілді деп ағаштық жайлап жатқан кезде соншама уақыт бойы сер салмаған үкімет аяқ астына ойбай президенттің пәрмені болмағанда қалатын еді деген әңгіме айтылып еді ғой. Оған дейін оған неге хабарланбады? Ұлттық қауіпсіздік комитеті не бітіріп отырды алты ай бойы? Елдегі саяси ахуалды бақыланбайтын болса, елдегі саяси ахуалдан хабар алып отырмайтын болса, онда елбасы не бағып отыр? Бір жыл бұрын жаңаөзенде болғанды ғой, оны түсіріп оған мен жауап бере алмаймын. Өздеріңіз куә болдыңыздар дәл қазір. Қарапайым жаңаөзендіктердің пікірі қандай және астаналық шенеуніктер мен жаңа азғантай зиялылардың пікірлері қандай екен? Осының қайшылығы туралы өз пікірлеріңізді бөлісулеріңізге болады. Абзал Мырза, сіз айтыңызшы мысалы, жаңаөзендік қарапайым халық барлығының түп себебі не екенін осы сіздердің пікірлеріңізбен үндес шығып отыр. Ал астаналық шенеуніктер біреу жауап бермей қояды, ең жауапты мекеме жаңағы президент әкімшілігінің жетекшісінің орынбасары жауап бермей кетіп қалады, министрдің айтқаны анандай, бәрін көріп отырсыздар. Осы жерде қайшылық неден туындап отыр? Осыны айтыңызшы мысалы. Адам бойындағы мінезден туындап отырған. Мінезден ғана болды сонда? Жоқ, шындық айту, өтірік айту деген мәселе бар. Шындықты айтатын адам жалтақтамай ашығын айтады, өтірік айтатын адам ана азап перуашып па, сол сияқты аңылдап әр сөздің алдын ойлаған, қате бір нәрсе айтып қоймайын, саясатқа қайшы келіп қалмайын деген сияқты. Оны неге айтып отырмын? Таяуда ғана Бауыржан Момышұлының кезекті бір 30 томдық кітабынан оқып жатырған бір үзінді бар еді. Сол кезде Баукең бір жазушы айқайлап тастайды жаңа. Сонда ана айтады, жазушының аты жөнін айтпай ақ қояйын, ыңғайсыз болар енді. Бауыржан, сен неге маған айқайлап сөйлейсің? Мен сенен жасым үлкен ғой дейді. Сол кезде айтады, өйткені сіз аңылдап сөйлейсіз дейді. Аңылдап сөйлейтін адам ол өтірікші дейді. Мен өтірігін ойластырып тұрады дейді. Мен айқайлап сөйлеймін, өйткені мен өтірік айтпаймын дейді. Мінекей жарқын көрінісі азат перуашы ағамыздың аңылдап ойланып тұрған кезде маған дәл осы жолдар есіме түсе кеткені.
Түнікті. Енді осы жерде, жәке, қысқаша бір ауыз. Мына биліктің осы Жаңаөзен ереуіліне байланысты, содан кейінгі мына қырғынға байланысты, сосын соттарға байланысты тірліктерінің барлығы, ол өздерінің қылмыстарын жасырып, сол қылмыстарын бейкүнә адамдарға аудару олардың бүкіл саясаты. Біз соны көрдік мұнда. Мына министр болсын, президент әкімшілігінің әлгіндей лауазымды өкілі болсын, олардың барлығы сізбен бізден жақсы біледі жағдайдың қандай болғанын. Өйткені өздері жасады ғой. Және бақылап отырды ғой қанша уақыттық. Әрине. Сосын ана ұлттық қауіпсіздік комитеті жеткізбеді, ана мынау деген әңгіменің барлығы бекер. Олар жеткізіп отырды барлығын. Қадағалап, барлығын аңдып, тыңшылық жасап, жазып алып отырды ғой, сотта қаншама соның барлығын көрсетті. Соның негізінде жағдайдың қалай болғанын бәрінен жақсы біліп отырды да, бірақ сол шындықты бұрмалап, халыққа басқаша жеткізді, өйткені оларға қажет болғаны, мына өздерінің жасаған қайталап айтам, қылмысын жасырып, сол қылмысты қарапайым мұнайшыларға және оппозиция өкілдеріне аудару. Міне біз соны қазір көріп отырмыз. Онда қазір сіздердің назарларыңызға бәріміз арнайы Алматыдағы студиямыздағы арнайы қонағымыз келіп отыр. Яғни Жаңаөзен оқиғасы не себептен болды дегенге байланысты осы 1:8, 1:7 коэффициент және талаптар мәселесі жөнінде көп хабардар және соның ішіндегі және бітімгершілік комиссия мәселесінде араласқан азамат, осы Жаңаөзен оқиғасынан кейін 10 ай бойы түрмеде отырған азамат, осы кәсіп одақтар ісімен белсене араласып жұмысшылар және жұмыссыздар одағы деген одақта да көп қызмет атқарған Серік Сапарғали арнайы студиямызда қазір Қанат Тілеуханмен бірге отыр. Сол кісілерге сөз кезегін берсек. Қанат. Қанат, Секе, сөз кезек сіздерде. Мағаныш, өкілші, не дейсің қазым? Қанат, сіздер эфирдесіздер, тікелей эфирдесіздер. Қазір студияға арнай келіп отырған қонағымыз Серік Сапарғали мырза 1:8 және 1:7 коэффициентін түсіндіріп өтсе деп едім. Қысқаша түрде осы 1:8, 1:7 коэффициентінің соңғы нүктесі қойылды ма, қойылмады ма, әлде басы ашық күйінде қалды ма? Қайырлы күн, Қасым. Бүгін мінекей Қанат, жалғастыра беріңіз. Бүгін бізде студияда белгілі саясаткер осы Жаңаөзен істі бойынша 172 бап бойынша сотталған Серік Сапарғали мырза, қош келдіңіз Серік аға. Жалпы осы ереуілдің басы талабы 1:8 коэффициент бойынша болатын, сіз осы мұнай саласының маманысыз, осының басы қасында болдыңыз, осы талап жөнінде кеңірек айтып өтсеңіз. Қарайдыш мен шеттен айтылыр. Оғанды бір сөйлемен бір сөйлемен.
Енді студияға әңгімемізді арғы жалғастырамыз. Әрине 1.8 коэффициент бұл өте ұзақтау, өте үлкен дау. Бұның нақты нүктесі қойылған жоқ, оны барлығыңызды білесіздер. Енді әңгімені арғарай өрбітсек,
Бұл жерде Жаңаөзен оқиғасына негізгі себеп неден болды деген сұрақ қойған кезде алдымыздан шыққан бір маңызды мәселелерге тоқталып өтейікші. Мысалы, билік қалай түсіндірді, біз қалай айттық, осы жөнінде айтыңызшы, Нұрлыбек мырзаны сөйлесек. Не себеп болды деген кезде, мұнайшыларға түсіндірілген дүние не болды мысалы сіздерге? Билік қалай түсіндірді, орталарыңыз деген адамдар қалай түсіндірді ереуілдің мәселесін? Өздеріңіз түсініп тұрсыздар, өздеріңіз әлеуметтік жалақы мәселесін көтеріп тұрсыздар. Бір десеңіз кәйіпсенін көтеріп тұрсыздар. Оған ешқандай біздерге ештеңе түсіндірілген жоқ. Елеп ескерген жоқ дейсіз ғой, да? Ескерген жоқ оларда. Бұл үшінде жәке сіз қысқаша. Бұл да әңгіме болған. Әңгіме болған, талқыланған. Жаңағыдай ұзақ әңгіменің қажет жоқ еді, тоқ етерін айту керек еді. Ол билік өкілдерінің айтқаны, ол кіргізілген орнында тұр деген. Ал бірақ оның құйтырқысы бар. Оны әлгі коэффициент беру бермеуді жұмыс берушілер шешеді. Солай қылып қойған. Сондықтан жалпы бұл жерде мәселе қойылды. Бұл заңнамалық тұрғыда шешілу керек. Заңға өзгерсену керек. Сол кезде бұның барлығы өз орнына тұрады да мәселе шешіледі деген әңгіме айтылған болатын. Сол жасалған жоқ. Күні бүгінге дейін біздің мына қуыршақ парламент, қуыршақ депутаттар осыны өздеріне міндет қылып, соны осы мәселені талқылап шешуге ешқандай құлықты емес, өйткені оларға нұсқау түскен жоқ ол жөнінде. Осы мәселені шешу тұрғысынан. Абзал мырза, сіз осы жөнінде өз түсініктеріңізді айтыңызшы. Жалпы осы еңбек кодексі, соңғы редакциядағы еңбек кодексі, тіпті мен сізге айтайын, ол кеңестер үкіметі кезінде қалған қызот деп жаңа апамыз айтты ғой, сол кездегіден қарағанда қазір ең бірінші кезекте жалпы ұстанған бағыты жұмыс берушілердің мақсат мүддесін көздейтіндігін қысқаша ғана айтқым келеді. Ал негізінде бұл жаңа 1-7-1-8 тақырыбын қозғайтын болса, ол өте ұзақ әңгімеге айналып кетуі мүмкін. Өйткені ол белгілі бір заңгерлердің форумында бір қызығушылық туғызуы мүмкін. Қысқаша айтқанда жұмыс берушілерді қорғайды қазіргі еңбек кодексі. Қазіргі еңбек кодексі солай. Кез келген заңгердің пікірін сұрасаңыз, енді объективті айта алатын жаңағыдай министрлік өкілдері емес, барлығының айтатын сөзі бір жерден шығады. Қазіргі яғни бұл үлкен заң шығарушылар деңгейінде жасалып отырған өте үлкен мәселе, күрделі мәселе. Енді осының тағы бір астарын үңіліп көрейікші. Жаңаөзен оқиғасына не себеп болды деген кезде биліктің түсіндіруі дегенге байланысты айтып тұрған себебім мынау. Артынан айтылды, ереуіл кезінде де айтылды. Билік тарапынан бір пікір халыққа жайылды. Ол пікір оралмандар факторы. Халыққа жаңағы бұл негізінен Жаңаөзенде қаптаған оралман, олар көбейіп кетті. Олардың осындай көбеюінен мынандай проблема туындап отыр деген мәселені түсіндіруге тырысты. Бұны өте үлкен деңгейлерде айтылды. Енді мен сіздерге осы жерде арнайы үзік ұсынғым келіп отыр. Себебі ол оралмандар мәселесі, оралмандарды жинау, жалпы жан жақтағы қазақтың басын біріктіріп ел болып шоғырландырам деген үлкен идея мен халықтың сүйіспеншілігіне бір кезде бөленген Нұрсұлтан Назарбаев өзінің бір кездегі идеясына қарсы шығып оралмандар мәселесінде жайсыз пікірлер айтқан еді. Сол жөнінде арнайы үзік бар, соған назар салсаңыздар. Мынау Өзен деген қала мен баяғыдан білемін. Мен Байбаковты бұл жерге 85-ші жылы алып келдім. Осы қала басталы бастаған кезде. Бұл қалада 40 мың адам тұратын вақтылы қала болу керек еді. Қазір міне 100 мыңнан артық адам тұрады. Енді мен заң шығарып, өзім қалауымменен мемлекеттен ақша шығарып, тарап кеткен қазақтың барлығын елге жинаймын деген жазығым бар ма? Оларды шақырып, оларға ақша беріп, оларға жағдай жасап, пенсиясын төлеп, балаларын мектепке апарып, олар пенсияны мына жерде әлі тапқан жоқ. Қазақстанға еңбек сіңірген жоқ. 5-10 жыл, 20 жыл өмір бақи тұратын адам сияқты салық төлеген жоқ. Оған қарамадық біз. Алып келдік, отырғыздық. Сондағы жазығы не мемлекеттің? Шу шығару үшін ішінен. Өздеріңіз көріп отырсыздар. Бұл жерде мен арнайы сұрақ қойғым келіп отыр. Жаңа Абзал мырзаға жаңа сөз бердік қой. Президент дәрежесіндегі адамның өзі жинаған сырттағы қандастарды алып келіп отырып, оларды мемлекетке қарсы қой. Мемлекеттің жазығы не деген сөзді айтып, яғни оралмандарды бөлек қауым, мемлекетті бөлек қауым ретінде оларға міндетсіне сөйлеудің бір
әсер туралы айтыңызшы, бұл ненің белгісі? Бұл ненің белгісі екендігінен саясаткерлер айта жатыр, жасаралағанбыз, иә? Мен бұл жерде бұл қалыптасқан ол оралман келді, оған сөзді паспорт алғаннан бастап азамат емес пе? Азамат, ол өз алдына бөлік мәселе. Ол өз алдына бөлік мәселе. Мен бұл жерде бұл осы пікірдің қалыптасқан жалған екендігін ресми түрде айтқым келеді. Жәбірленушілердің осы жерде де адвокат болуыма тура келеді. Қандай жағдай? Бұл кісілер оралман емес деп есептеймін. Неге? Қараңыз. Шекара Назарбаев айтты, 40 мың адам тұру керек қалады, қазір 100 мың болды. Енді ол сонда бәрін беріп отыр. Балалар неге келмеу керек пе? Өспеу керек пе олар? Тумау керек пе олар? Енді одан бөлек бір мәселені айтайын сізге. Осы шекара демаркацияланған кезде Қазақстанмен, мысалы мына жерде бірде бір мен сізге айтайын, Қытайдан келген, Өзбекстанды айтпай қояйын, Қытайдан келген, Түркиядан келген, немесе басқа бір шетелден келген оралман өкілі жоқ. Барлығы да сол жерде атақоныс ретінде сонау ықылым замандардан бері тұрып жатқан өңшең адайлар. Өздері іштей бөлінеді, жаман адай, тағы бір адай деп жаңа. Бұлар өздерін оралманбыз деп есептемейді. Неге? Өйткені мемлекеттің кінәсін айтайын сізге. Мүмкін шекара дұрысымен демаркацияланған кезде, мүмкін бұлар оралман болып есептелмеген болар ма еді? Осыдан 100 жыл бұрын осы 5 километр жерде осы демаркация болған кезде 5 километр жердің ауылына шекараның арғы жағында қалып қойған азамат, ол да заң түрінде оралман болып есептеліп кетті. Сөйтіп абзалдырса, оралмандар жоқ бұл жерде. Қысқаша жарты минуттық қана уақытымыз бар. Ортамызда оралман азамат Оларбек дәлей отыр, байтайлақ. Оларбек, өте қысқаша ғана осы сізге қалай әсер етті Назарбаевтың жаңағындай бүлікшілер оралмандар еді дегендей пікірі? Маған бұның әсері екі түрлі. Біреуі сол Жаңаөзен хандығын өз қолдарымен жасаған дені сол оралмандар аудару. Бүкіл халықаралық назарында жаңа сөзге қалмау. Екіншісі, мынау полицияның жаңа армияның күшін пайдаланып отырып, бүкіл мемлекеттің, бүкіл қазақтың тарихтан келе жатқан миллиардтаған байлығын астына басып, жұмсақ креслоға жайғасқан жаңа биліктегілердің қазақ көбейсе, оралман келсе, Қазақстан көбейсе, жаңа миллиардтаған долларынан айырылады, орыс жоқ, бағылшын жоқ, өзінің рухынан безген тоз біткен ұрпақтары ертеңгі күні сол жаңа креслоға мұрагерлерінен айырылады. Иә, сондай қорқынышты іс. Тек сондай қорқынышты алдын алу үшін қалай қабылдады? Көш тоқтату керек болды. Қысқаша өзіңіз айтыңызшы, әсеріңіз қалай болды? Басқа оралмандар қалай қабылдады? Енді ел арасында жүрміз ғой. Иә. Енді ол жаңағы үлкен бір ашуыза ол алғашында болды, сосын бәрі түсінікпен қарады. Өйткені мемлекет бір бөлік, президент бір бөлік. Ол жаңа мемлекетпен оралманды екеуін бір біріне қарсы қойған. Иә, қарсы қойған ғой тез қой. Рахмет сіздерге. Біз Жаңаөзен оқиғасына не себеп дегенге байланысты әңгімемізді кішкене қорытындылағандай болдық. Әрине бұның басы ашық, әлі де талай талқылауларды қажет ететін тақырып әңгіме. Сондықтан сіздерге қазір рахмет. Әңгімеміз ары қарай жалғасады, ток шоуымыз ары қарай жалғасады. Дәнеш, сөз өзіңізде. Рахмет Қасым. Құрметті көрермен, Жаңаөзен оқиғасының бір жылдығы туралы әлеуметтік желілерде де талқылап жатыр. Мен қысқаша солардың бірқатарымен таныстыра кетсем. Мәселен, Уайс Ерсайынұлы есімді азамат, мен үшін әр күн тәуелсіздік, себебі мен әр күні тәуелсізбін. Маған ол үшін жылына арнайы бір күн тойлаудың қажеті жоқ. Мені құттықтаймай ақ қойыңыздар дейді. Белгілі тележүргізуші Маржан Сұлтанбаева өзінің Twitter аккаунтында ренжімеңіздер, мереке деп жазып аспырын, әуелі Жаңаөзен оқиғасын естеріңізге алыңыздар, халықтың қас жауы десеңіздер де сол депті. Ал Асқат Садырбай бұл күні Еркін Рақышевтың киносына барып, Қайрат Нұртастың концертін көретініне қуанат, өйткені демалыс берді деп жатыр. Сонымен бірге Әнуар Жақыпов есімді азамат, шынымен де бүгін мереке сияқты болғанымен, бірақ Жаңаөзен туралы үлкен ой кеудеде қалды дейді. Тағы бір Дима Төлеуов есімді азамат жазған екен. Орысша мен қазақшалап жіберейін, яғни тәуелсіздік күні бұл өте көңілсіз мереке, өйткені бұл мереке емес, шындығына айналып келгенде